Елде жастардың тәртіпсіздікке бару жағдайлары бойынша қорғау органдарына 25 мыңнан аса арыз шағым түскен. Бұл былтырғы статистика. Осы туралы жоғарғы сот судьясы Ақылтай Қасымов мәлімдеді. Мамандар кәмелеттік жасқа толмағандарды түрмеге отырғызғанша қоғамды жұмысқа тарту арқылы тәрбиелеудің маңыздылығына тоқталды. Бұл ретте ювеналды соттардың қызметін атап өткен жөн. Осы жүйе арқылы жастарды дұрыс жолға салуға болады, дейді судьялар. Заңды бұзған жас қылмыскер деп айтайық. Одарды бүгінгі күнде жазалап, бәрін 100% одарды қалмағанмен одардың қылмыстың саны азайды деп тағы да айтуға болмайды. Сол себептен бұл жерде жалпылама бәріміз қосылып, бәріміз жұмыс жасақ, осы біздің жас өспірімдеріміздің, біздің келешек қоғамдық мүшелері қылмысты әзірек жасайды деп ойлаймыз.